әйелдер құрамасының Армения мен ойынға дайындығы жайлы айта кетсеңіз. Енді дайындық өзіміздің жоспарға байланысты жүріп жатыр. Қыздар енді ертен толық дайын деп ойлаймын. Екі-үш қызымыз бар, жарақат алған, оның ішінде команда капитаны, ЦСКА-ның ойыншысы Юлия Мясникова жарақатына байланысты келе алмады. Сосын екінші негізгі құрамның ойыншысы Айтымова Айгерім деген қызымызда басынан жарақат алып, бұл ойындарға қатысамайтын болды. Енді осы алдын күні келдік кешке. Кеше бүгін жаттығулар жасап, енді ертең ойынға ала жасса дайымыз деп отырмыз енді. Енді Армения мен сіздер бұған дейін білетпесем екі рет ойнадыңыздар, иә? Екеуінде де жеңіске жеттіңіздер. Содан бері не өзгерді құрамада және Арменияның құрамасында өзгерістер? Бізде өзгерістер көп. Бізде жас қыздар қаралымында жүрген сол жас қыздарды шақырдық. 2007-2006 жылғы қыздарды, 2005 соларды жастарды көбірек көріп, зборла оқу жаттығу жиынына шақырып, сол жерде қарап, осында алып келдік енді. Негізгі айта кетсек, 2007 жылы Полина Тучина деген, Назым Алданазар, Қожабекова, Аяжан, екі ойыншымыз Қайраттан, бұл қызымыз Ертістан, Павлодардан. Сосын 2006 жылғы қызымыз бар. Лазукова, Биіктен, Попова, Валерия, олар 2006 жылғы Биіктен оларда. Сосын қазір үміт артып отырмыз. Амина Бибосынова деген қызымыз бар 2005 жылғы. Сосын Маргарита Талдыхина, осы жас қыздарда дайындап, болашақта осы біздің Қазақстанның үміттері осылар деп ойлап отырмын тағы. Біраз қыздарымыз бар, 2007-2008 жылғы қыздар жаңағыдай осы құрама команданың есігін ашып жақындап қалды деген ойыншылар бар. Сол енді біздегі тәжірибелі ойыншыларға қарап, жастар өсет деген ойдамыз. Ал Армения құрама командасына тоқталсақ, бұларда өзгеріс көп. Қай жағынан? Қазір бұлардың ойыншыларының бәрі Ресей чемпионатында ойнайды. Так, Краснодарда екі ойыншысы бар. Ростов-на-Дону деген команда бар. Ода екі ойыншысы. Так, Казарян, Далакян Казарян деген, Ростовта Пизлова, Қақпашы бар, Пагасян деген, ол Крылья Советовта, капитан командасы Марал Артин деген, ол қызы Испанияда ойнайды. Сосын сол жақта шабуылшы ойыншылар бар, Асатрян деген, ол қызымыз Эстонияда ойнайды чемпионатында. И Нерсесян деген бір оң жақта шабуылда ойнайтыныңызды, неде, Құрама Штат Америкасының чемпионатында ойнайды. Сосын бір орталық қорғаушылары бар. Қазір екінші паспорт, гражданство дейді ғой, алған американдық бар. Сосын Россиядан келді, Гукасян деген ол қызда паспорт алыпты, естідік, Ресей чемпионатында ойнайтын. Өзгерістер сонда енді. Өзгерістер сонда енді. Ал Қазақстан құрамасы мен Қазақстан құрамасына легионерлерді тарту жоспарда жоқ па? Әзірге барлық бағытта жақсы ойыншылар бар ма, жете ме деген? Легионерлерді негізі
басқа спорт түрлерін қарасақ, Қазақстанда да болған. Бұрын мысалы күресті алсақ, жаңа Греко-Римда есімізде ма, жаңа Георгий Цурцумия, армян жігіті бар еді, Манукян деген. Сосын Даниял Гаджиев па, бронзовый призер Олимпиады еді сол. Гюзель Манюрова, ол енді еркін күрестен, қазір қарасақ еркін күрестен де болды. Қазіргі таңға дейін бар. Геннадий Лалиев деген болған, сосын анау Теймур Астегиев деген күресші балуандар болған. Қазір мынау соңғы олимпиадада үшінші орын алған жігітіміз, якут жігіт. Так. Ол қазір атын бәрін қазақшаға ауыстырған. Осы 57 килограммда күрескен. Санаев. Сол қазір көрдім өткенде чемпионатта тағы бір якут жігітін паспорт беріп атыр екен. Енді бізде де егер біздің менталитетіміз дейді ғой, осы қазақтың несіне келетін, менталитетіне, біздің дәстүрімізге келетін, сондай егер бізді сыйлайтын, осында түбінде қалып, біздің мемлекетте жұмыс істесе, мен ойлаймын, қарсы болмаймын деп. Амнандай қазір орысша айтқанда минутный результат дейді ғой. Келді, ол біреудің орнын алады, сосын кетіп қалады. Біздің Қазақстанның ақшасын алады. Қазір мысалы менің естуімше сол Георгий Цурцумия да кетіп қалды, Манукян да кетіп қалған, Геннадий Лалиев те кетіп қалған, Тегиев. Сондай ненің бәрі, сосын ана тяжелый атлетика білесі, ол жақта да анау Алла Важенина дегендер бар еді, бәрі кетіп қалды ғой. Сол сияқты бізге сол алып келгенде жаңағындай ары қарай осы қазақ футболына дамытатын сондай адамдар қалса, мен ойлаймын, алып келуге болады. Енді қазір мысалы ресейдің футболшылары көптеген елдерге кетуге тырысып жатыр. Футболшылар ғана емес, жалпы спортшылар. Ал Қазақстанға мысалы әйелдер құрамасына ұсыныс тастап жатқандар жоқ па ресейде? Ресейде мен қыстың күні Түркияда оқу жаттығу жиынында болдым. Зенит Санкт-Петербургтен командамен ойнадық. Соның құрама командасында бір қазақ қызды көрдім. Ишмухамедова Зарина. Сөйтіп сол қызбен сөйлесіп көрген мен. Өзі жергілікті Челябинская область дейді ғой, Челябі облысынан қазақ қызы екен. Сол Зенитте. Мен айттым, Қазақстанға келесің ба, кейін шақырайын сені деп, сөйтіп сол былай қарсы болмады негіз. Сондай өзі қара көз қыздарды тауып шақырсақ па деген ойда да бар ол. Болашақта алып келуге болады. Енді қазір мысалы ресейдің футболшылары көптеген елдерге кетуге тырысып жатыр. Футболшылар ғана емес, жалпы спортшылар. Ал Қазақстанға мысалы әйелдер құрамасына ұсыныс тастап жатқандар жоқ па ресейде? Ресейде мен қыстың күні Түркияда оқу жаттығу жиынында болдым. Зенит Санкт-Петербургтен командамен ойнадық. Соның құрама командасында бір қазақ қызды көрдім. Ишмухамедова Зарина. Сөйтіп сол қызбен сөйлесіп көрген мен. Өзі жергілікті Челябинская область дейді ғой, Челябі облысынан қазақ қызы екен. Сол Зенитте. Мен айттым, Қазақстанға келесің ба, кейін шақырайын сені деп, сөйтіп сол былай қарсы болмады негіз. Сондай
өзі қара көз қыздарды тауып шақырсақ па деген ойда да бар ол болашақта. Енді келіссөздер қашан жүруі мүмкін? Ол қыз қазір контрактта Зенитпен. Енді бұл мынау цикл дейді ғой, бұған ешқандай үлгермейді. Ондай жаңағы қыздарды бірінші Қазақстанның клубына алып келуіміз керек, осы жерде тексеруіміз керек. Бізге көмектесе ала ма? Көзқарастары қандай? Біздің жаңағы философия дейді ғой, соған келе ма? Содан кейін ары қарай сөйлесу керек қой, енді азаматтық жөнінде. Сол маңында енді жұмыс көп енді ол жағынан. Енді қазір өзіңіз айтқандай құрамада негізінен жастар екен. Олардың бейімделу процесі қалай жүріп жатыр? Қандай қиындықтар бар? Қиындықтар өте көп, қиындықтар бар. Неге десеңіз, мынау шетелде бізде жаңағы U17 деген, жаңағы 17 жасар құрама командасында жүреді, сол жерде жаңағы ойнайды олар, жаңағы бапталып, шыңдалып, одан кейін жаңағы система дейді ғой, система арқылы жаңағы 19 жастағы құрама командаға өтеді. Одан жаңағы 21 жасқа, сосын ары қарай құрама командаға. Бізде ондай жаңағы жүйе жоқ. Неге десеңіз, ойыншылар аз. Біріншіден біздің чемпионатымызда 5 команда. Енді 5 команданы 25 адамға көбейтейік, 125 адам ба? Оның ішінде жаңа легионерлеріміз бар дейді. Сонымен бізде жаңа 17 жастағы қыздарды біз амалдың жоғынан құрама командаға шақырамыз. Өйткені олар жаңа орысша айтқанда адаптация, жаңа этаптардан өту керек әрі өзінің. Біз оны сразу құрама командаға шақырамыз, бұларға шамал қатты жаңа ментальность дейді ғой, психология жағынан, бәр жағынан қатты стресс болады. Соны негізі біз ақырында алып келуіміз керек. Жаңағы 17, 19, 21 жастағы құрама командадан сол деңгейде ойнап, кейін шақырып, бері қарай шақыруымыз керек. Егер ішінде жаңа не дейді, өзі мықты ойыншылар болады ғой, өзі одаренный дейді, орыстар айтады. Ол бір-екі ойыншы ондай болса, ондайды сразу тартып көруге болады негізі құрамға. Бұлай негізі дұрыс жаңа этаптардан, жаңа құрамаған командалардан өтіп, сол жерде шамалы пісіп дейма, сосын барып келген дұрыс болады. Бірақ өкінішке орай бізге болашақта болады деп ойлаймын. Қазір ендігі жылы жаңа әр Премьер лигада командалар, ерлер командаларда әйелдер командасы болу керек деген не шығып жатыр екен регламент. Ол өте жақсы, қатты талпыныс болады мынау әйелдер несіне, әйелдер командаларға, вообще әйелдер футболдың дамуына қатты талпыныс болады деп отырмын. Әйелдер несіне, әйелдер командаларға, вообще әйелдер футболдың дамуына қатты талпыныс болады деп отырмын. Енді чемпионат деп жатырсыз ғой, осы бәсекелестік туралы айта кетсеңіз, 5 команда лайықты бәсекелестікті бере ала ма? Ол 5 команда бізге мысалы ұлттық құрамаға қиындау. Енді ана бізде өткенде хейтерлер айтады ғой, неге біз Болгарияны ұтпадық деп апрельде. Мен айтам, бір себеп айтыңыздаршы, не себептен біз ұтуымыз керек? Мен айтам, менде бір себеп бар деймін, Болгариядан біз күштіміз. Қандай дейді? Біздің жаңа Қазақстан
9-ші орында аламыз ба? Не көлем жағынан, территория. Вот сол жағынан біз Болгарияны отамыз дейм. Олар андай қойым, мындай деген әңгімелер бар. Мен айтам, бірінші, біздің чемпионат былтыр бітті октябрьде. Октябрьден санай беріңіз, апрельдің 5-ні дейін бізде жаңандай официальный ойын дейді ғой, біз ойнамадық. Ол уақытта бұл Болгарияңыз екі ойын ойнады. Февраль айында екі ойын ойнады Украинамен. Сосын мартта бұл чемпионаты басталып кетті. Ол чемпионатында 14 командасы бар. Енді ана ойыншыларын айтпай қояйын, жаңа Лациода ойнайды дейміз, ана жақта дегендей, жаңағындай Германияда. Енді олар жаңа 5-ні келіп біз апрельде ойнағанда бізде бірінші ойын шамалы қобалжу болды, қыздарда игровой тонус дейді ғой, соған кіру қиын болды. Олар енді бәрі мартта, февральда ойнады, мартта чемпионаттар басталып кетті, олар дайын келді, соған бізге шамалы қиындау болды. Одан кейін Румынияға, 4 күннен кейін Румынияда ойнадық. О жақта да, бірақ Румыниямен ойын 73 минуттай қыздар жақсы ойнады, бірақ мынау не ойынның жылдамдығы, әсері, темп дейді ғой, соған шыдау 90 минут өте қиын мынандай ойындарсыз. Сонымен шамалы қателік жасап бір жол жіберіп алды. Ендігін мен айтайын дегенім, қазіргі ойында қыздар шамалы кубок ойнадық, Қазақстан кубогында 4 ойын ойнады. Одан кейін қазір чемпионаттың 2 ойыны болды, уже 6 ойын ойнадық. Қыздар шамалы дайын. Бәрі жағынан деп ойлаймын, жарақаттар болмаса. Сол 5 команды бізге шамалы сол қиын болып тұр. Өйткені анау лига чемпионовқа да барып ойнайсың, ол кезде де мына жерде жаңағыдай аз ойын. Бірақ ендігі жылы ойлаймын, ерлер команданың астында әйелдер командасы ашылады, сол кезде талпыныс Қазақстанның футболы, әйелдер футболы өте қатты дамиды деген ойда отырмыз бәріміз, соған үміттеніп жатырмыз. Сіздің енді тағайындалғаныңызға бір жылдай уақыт болды, иә? Былтыр қателеспесем шілде айында. Иә. Енді осы аралықта сіз не өзгерттім деп ойлайсыз? Қандай мақсаттарды орындап өткіздіңіз? Енді былтырғы жаңағы Лига нацияның квалификациясында бізде осындай 4 команда болды. Ол кезде Израиль, Эстония, біз болдық, Қазақстан и Армения. Ол чемпионатта енді, чемпионат деп ой, кешіресіз, квалификацияда жаңа Лига нацияның қыздар жаман ойын көрсетпеді деп айтпаймын, көрсетті. 8 ұпай алдық. Шамал Израиль фаворит болса, бізге сол Эстония мен шамал жетпей қалды. Ол біздің группадан стыковочный ойынға ешкім шықпады. Эстонияда бізде шықпадық. Өйткені басқа группадан ашқоларына қарап олар ойнатты. Бірақ айтайын деген, қыздар тәжірибе жинады халықаралық. Өйткені Израильмен екі ойында сыртта ойнадық, нейтральный поле дейді ғой. Ол жерде бір ойын ұтылдық, екінші ойын тең-бетең ойнады қыздар. Ұтуға мүмкіндік болды. Эстония мен Тарту деген қаласында ойнадық. Тең-бетең ойнады. Бірақ сол шамал жетпей қалған себебіміз
Израиль мен жаңа Венгрияда ойнап, екі ойын. Сосын келдік та біз 4 күннен кейін Эстониямен ойнадық. Шамалымдау. Психологиялық, жаңа физикалық шамалы неміз жетпеді енді. Шамал қыздар шаршан қарап келді, сонымен шамал отылып қалдық бірден өл есеммен. А кейін уже 5 күннен кейін жаңағы Арменияға қарсы жақсы өнер көрсетіп, вообще енді 8 ұпаймен тоқтадық қой былтыр. Енді мен сол бір циклдың несін анализін жасадым, не айтайын деген, былтырда бізде жаңа жас екі қыз құрама командада ойнады. Алданазар Назым деген былтыр 2007 жылы и Адина Изимбаева деген. Олар енді 2007 болса, былтыр 23 жылы. Қаншада болады? 16-та ма? 16-ға толады. 15-те. Сол қыздарды кіргізіп ойнаттық жақсы. 2006 жылы қыздар болды, жаңа Лазукова деген. Сонымен қыздардың шамал мен енді психологиясына жаңа соған тоқтадық. Былай тек қана мен емес енді мынау өзіміздің құрама бапкерлер құрама командасын жаңағы нелерімізді қарсыластарды зерттеп не қылып, бірақ бірінші менің ойым бізде жаңа психология жағынан біз дайын болмасақ қандай бапкерді алып келейік. Жаңағы Гвардиоламыз бар, тағы Хави дейма, Мауриньясы. Адамның көзі жанбағаннан кейін оның ары қарай ешқандай талпыныс болмағаннан кейін қиын болады. Сол жағынан шамалы қыздар өздеріне сеніп жаңағы ойындарда жаңағы Израиль дейміз, сол Эстониясы бар, мынау Армениясы бар. Сонымен ол жақсы ойын жаңағы сапасы жағынан қарасақ жақсы сапалы ойындар көрсетті. Енді мынау екінші циклымыз жаңа. Бұда енді алла жазса тағы нәтижелер қыздар көрсетті деп сеніп отырық. Әлі ішкім алысқа кеткен жоқ. Бәрі күшті салу керек деп ойлаймын енді. Сол анау мен бұл женский футболда бұрын жұмыс істемегеннен кейін андай ой пәленше жылдан кейін жаңа 30 екен дей ма официальный, енді сол уақытта сондай болып қалған шығар, жолымыз болып енді осы мен келдім, ой бәрі жаңа күшті болып кетті, жаңа ойын жүріп кетті емес, енді алдымызда да бапкерлер істеді, солардың да нелері бар, еңбектері бар. Сол уақытта солай болып қалған шығар деп ойлаймын енді. Сол бұл енді неде ішкі малысқа кеткен жоқ, Румыниядан басқа. Сол Румыния лидер қазір 6 ұпайы бар. Қалғандарымыз енді соның артында, енді ертең ойын шешеді, біз қалай боламыз. Енді бізде мақсат жаңа қыздарға түсіндіріп жатырық. Анау кемеді, мынау кемеді, жаңа капитанымыз ауырып қалды, жарақат алды демей. Соны мәселені шешіп ертең жақсы өнер көрсету керек деп ойлап тұрмын. Мәселені шешіп ертең жақсы өнер көрсету керек деп ойлап тұрмын. Енді капитандықты ертең Бибігүл атқарады, иә? Жалпы Нұрышева. Қаншалықты дайын? Бибігүл 100% дайын деп ойлаймын. Өйткені ол вице-капитан болып жүр енді. Біздің капитаным жарақатына байланысты ертең, иә, Бибігүл Нұрышева атқарады капитандықты. Өзіңіз бұған дейін әйелдер құрамасымен, қыздар құрамасымен жұмыс істеген жоқсыз. Жалпы қаншалықты қиын қыздармен жұмыс істеу? Қандай қиындықтар бар? Қиындықтар мен сізге айтайын. Мен жасөспірімдер дейді, молодежь дейді, сосын үлкен жігіттермен де істеп көрдік. Қыздар бірінші, қыздар жаңағы ментальность
ерлермен жаңа басқаша болады психологиясы. Со жағынан басында маған қиындау болды қыздармен. Жаңа жігіттерге жаңа задание не айтып түсіндірсең, енді басқаша да жаңа кемшіліктерін айтсаң да мынау қыздарда шамалы енді бізде психологиясын білмесе қиын. Жаңа өкпелеп қалуы мүмкін. Сосын жаңа өтіп кеткен не еске түсіруі мүмкін, сіз ананы мақта жібердіңіз деген сияқты. Сол үшін ол енді бізге шамалы түсініп неге отырып қой. Опыт дейді ғой, тәжірибені енді алып отырып мынау әйелдер коллективінде қалай жұмыс істеу керек, қалай сөйлеу керек деген сияқты. Анау ұлдардан енді андай кесіп тастау деген болмайды бұл жерде. Сол жағынан енді маған биыл бір жылдан асты шамалы тәжірибе жағынан енді түсініп келе жатырмыз ғой. Көпшіліктің сұрайтын сауал, біздің қыздарымыз әлемдік танымал топтарда қашан ойнауы мүмкін? Өте орынды сұрақ. Мен көп адамдар сұрайды менде жаңа таныстар, достар дегендей сияқты. Жаңағыдай самолетте неде мен айтам, біздің жаңағы мемлекетте бәр сала жаңағы өзгереді. Жаңағыдай біз нені ұмытамыз, жаңағыдай қазақшалап көке жәке дегендерді. Ол тек қана футболға емес, бәр салаға. Футбол енді бұл жаңағы байланысты, сол айланып кеп жаңағы спортқа тиеді ғой. Сол үшін жаңағыдай жаңадан көзқарастар не дейді, менеджерлер дейді ғой. Сондай жаңағы коррупция, жаңағы медицинасы бар, образованиясы бар. Бәр салада бізде жаңадан менеджерлер келеді. Сол кезде бізде де спортта да бәрі өзгереді. От содан ары қарай жаңа шетелдерде жаңа премьер-лига английский сол кезде. Оны біз көреміз ба, көрмейміз ба, бір Құдай біледі. Бірақ мынау футболда мен ойлаймын, ерлерде қыздардан гөрі ертерек ойнап кетеді шетелде, өйткені жүйе бар. Бізде енді мынау жерде біз жаңа айтып жатырық, инфраструктура деп жатырық, анау мынау. Бізде енді мынау дұрыс бағытта жұмыс істеп жаңа жүйені қоюымыз керек. Оны қою үшін жаңа бапкерлер керек. Бапкерлер болғанда жаңа оймен, креатив дейді ғой, сондай ойлармен жаңағыдай жақсы білімдері бар, жұмысқа берілген бапкерлер керек. Мысалы адамдар сұрайды ғой, сен жұмысқа бүгін қалай барасың десең, біреулер айтады, барғым келмейді, әрең барамын дейді. Мынау жұмысқа мен сол үйде сұрасам, мен айтам, жұмысқа с радостью барам деймін мен. Мен айтам, жұмысқа с радостью барам деймін мен. Үйдегілерден сұрасам, ой, бүгін понедельник, жаңағындай дүйсенбі, адам көп болады, барғым келмейді деген әңгімелерді естисің ғой. Вот сол ойлаймын, жаңа көзқарастар бапкерлер келсе жаңадан жаңағыдай ескі жаттығулар емес,
жаңағы талпынып ізденетін сол кезде қыздарларды дайындап ойнатуға болады. Бізде бірақ ең не сұрақ қиын нәрсе, біз Еуропадан алыстамыз. Мысалы жаңағы Румыния, Болгарияда бардық. Бұлар шығатта жандағы жолдастық кездесу дейді. Барып ойнап келеді. О жерде қыздар тәжірибе алады. А бізде жылына бір рет барса, мысалы, 17 жасар, 19 жасар командалар. Он пока үйренем дегенше, уже турнирінде бітіп қояды. Сол үшін шамалы алыс ол. Бізге жету европалық командалармен ойнау, тәжірибе алмасу деген сияқты. Сол жағынан өте біздің Еуропадан алыстағымыз содан. Сосын бізге де кейгісі келмейтін сол деп. Қазақстан алыста, перелеты деген сияқты сол бұлардың нелері. Даже қазір мынау Арменияда отырмыз. Бұлар шықса мына тау Арарат, Турция. Бұлай қарай кетеді Грузия. Ары қарай бұл ары қарай Еуропаға Турциядан ары қарай кете бер. Болгарияң бар жаңағы. Бәрі тиіп тұр, шығып ойнай бересің. Россия былай жанында. Әзербайжан. Алып тәжірибе ала бересің барасында. Жолдастық кездесу ойнап, уже шындалып, дайындалып келе бересің. А бізде енді анау ойлай беріңіз. Жетем дегенше қаражат, сосын айтады, футбол қоя салыңдар дейді сендер. Сол жөнінен шамалы бізге ең қиындау. Бірақ түбінде ойлайым, сол енді Россия емес, Еуропаның чемпионаттарында ойнайды деген ойда отырмын. Даже жігіттер 100%, қыздар да шығады деп ойлаймын. Қазір болмаса да, жастар. Бірақ дайындау керек оны. Дайындау үшін ойымыз, көзіміз, жүрегіміз дұрыс болу керек. Жаңағындай қандай, қалай айтсам екен осы сөзді. Жұмысты бірінші орынға қою керек қой. Жаңа орысша айтқанда выгода іздемеуіміз керек. Жұмысты қою керек, ол кезде бір нәрсе айтайын деген жаттықтырушы тренер бірінші за идею жұмыс істеу керек. Ой. Одан кейін оплатасы бар, анауысы бар. Енді мен сөйтіп ойлаймын. Менен сұрағанда мен айтамын, бірінші тренер должен идея. Например, бір жерге шақырды ма, ары қарай қандай ол адамның философиясы. Не істеуіміз керек, ары қарай қалай дамытуымыз керек деген сияқты деп ойлаймын. Анау айлық, байлық демес, бірінші мынаны деп ойлауым керек, бізде ой болу керек, идея. Әр тренердің философиясы болу керек. Одан кейін барып материалный дейді ғой ол жағы. Ол да керек, бірақ енді тренерлер сөйтіп ойлану керек деп ойлаймын. Енді мен ойым солай. Бірінші ой, не үшін бұнда келдің, не үшін жұмыс істеуің керек деген сияқты. Ол кезде ойлаймын, жақсы жұмыс істесеңіз, бір нәрсені мен түсінгенім, жұмыс істесек, адал еңбек етсек, сол қайтып келеді екен ғой. Ол кезде айлық та келеді, ақша да келеді екен. Сол мен неге осы уақытқа жеткенім анау. Айтады ғой көп, бірінші контракт зарплатаң сұрамайсың ба деп. Сөйтсем, ол келеді екен, мен түсінгенім сол. Еңбегің далада қалмайды. Айтайын дегенім.